Жүздеген жолаушының тағдыры әуе көлігін тізгіндеген ұшқыштың сау саламаттығына тікелей тәуелді. Ал олардың ауру сырқауын жасырып, ұшуға рұқсат беретін дәрігерлер қандай жауапқа тартылуы тиіс? Соңғы 2 жылдың өзінде ақхалаттылардың ұшқыштардың сырқаттарын жасырған 130 дерегі тіркелген. Бұл мәселе мәжіліс отырысында қызу пікірталас тудырды. Депутаттардың азаматтық авиацияға қатысты талқылаған өзге де мәселелері жайлы алдағы 5 минутта. Армысыздар, сіздермен бірге мен Аниса Жеткерген. Эфирде хабар 24 арнасындағы заң жобасы бағдарламасы. Халықтың әуедегі қауіпсіздігін бірінші орынға қойып, жолаушылардың өміріне алаңдаушылық білдірген депутаттар ең алдымен назарларын ұшқыштардың денсаулығына аударды. Егер олардың денсаулығынан анықталған дерттер жасырылып, ұшуға рұқсат берілсе, дәрігерлер жүйелі түрде жауапқа тартылады. Нақтырақ айтсақ, 100 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі айыппұл салу көзделген. Ал егер ағаттық екінші рет қайталанса, салымның сомасы 200 айлық есептік көрсеткішке дейін жетеді. Установленный штраф является значительным для... Менің ойымша бұл тым артық жаза. Үлкен сома. Шетелдік ұшқыштар мен өзіміздің отандық мамандарының жалақысының айырмашылығы үлкен. Сондықтан оларға мұндай көлемде айыппұл салудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Осы орайда кейбір депутаттар дәрігерлерге салынатын айыппұлды төмендетуді сұраса, басқалар өзгерсіз қалдыруды жөн көрді. Очень много случаев, когда допускали эксперты с больным сердцем. Елімізде дәрігерлердің жүректерінде ақауы бар ұшқыштарды жұмысқа жарамды деп танып, оларды ұшуға жіберген жағдайлар көп кездеседі. Менің көзімше осындай салғырттықтың салдарынан қайғылы жағдай орын алды. Ұшу алдында медициналық тексерістен өткен ұшқыш әуе кемесіне жетпей аяқ асты жан тапсырды. Мұндағы кінәні тек медицина мамандарының мойнына артар едім. Адам өміріне жауапты ұшқыштардың денсаулығын дұрыс тексермеген немесе ауруын жасырған мамандарды жауапқа тартып, жұмысына салғырт қарағандарды жұмыстан мүлдем босату қажет. Айта кетейік, жыл басынан бері денсаулығы сыр берген 38 ұшқыш тура ұшу алдында жұмыстан шеттетілген. Ұшқыштардың қызметке жарамдылығынан бөлек депутаттар әуе билеттерінің құнына қатысты мәселелерді көтерді. Әуе компанияларының жүйесіне бағасы онсыз да қымбат жолдамалардың сомасын тым құрығанда қайтару мүмкіндігі енгізілсе деген ұсыныс жасалды. Билеты у нас в Казахстане действительно дорогие, но опять же это затраты. Еліміздегі ұшақ билеттерінің құны өте қымбат. Әуе компаниялары бұл сынға жанар-жағармай құнының қымбаттығы мен тағы да басқа себептерді айтып ақталады. Алдын ала сатып алынған билет бағасы мен ұшу күні саудаланатын билет құнының айырмашылығы жер мен көктей. Это правда, что у нас нет полностью невозвратных тарифов. Шынымен, бізде билет құнын толықтай қайтару қызметі қарастырылмаған. Дегенмен, біздегі тарифтер арзан болып есептеледі. Мысалы, алдын ала сатып алынған билетті жолаушы қолдан алмаса, оны басқа күнге ауыстыра алады. Ал тарифтен бас тартқан жағдайда билет құнының тек 30% қайтарылады. Айта кету керек, қазір 65-ке тарта мемлекеттің компаниялары әуе кеңістігіндегі ұшу шекарасына тәуелді емес. Алайда қазақстандық көптеген әуе компаниялары халықаралық ережелердің кейбір талаптарына сай келмегендіктен әлгі күнге дейін Еурокомиссияның қара тізімінен шықпай келеді. ИКАО-ның талаптарын орындай отырып, ішкі Қазақстан талаптарының ИКАО-ға қайшы келмейтін тұстарында қатайту, талапты күшейту дейтін мәселені айрықша назар қалып отырмыз. Қазақстанның ұшақтары, аэрокомпаниялары ешқандай да олардан қалып атқан, артта қалып атқан жағдай жоқ. Біздің самолеттер, ұшақтар олардан әлдеқайда жаңа, әлдеқайда жақсы, ішіндегі қызмет көрсету дәрежесі деңгейі өте жоғары. Кейбір талаптарын орындамай отырғандықтан да біз қара тізімнен алмай отыр. Қазір осы заңды қабылдағаннан кейін қара тізімнен шығуға мүмкіндік толығымен ашылады. Бұдан бөлек жиында азаматтық авиация саласындағы халықаралық ұйымдардың ережелерін елімізде қолдану, ұшқышсыз ұшатын аппараттардың қоршаған ортаға қауіпсіздігі және олардың орналасуына қатысты мәселелер көтерілді. Арнайы қондырғылар адам көп шоғырланған жерлерден 150 метр, әуежайдан 100 метр қашықтықта тұруы тиіс. Сондай-ақ ел ішіндегі 51-ге жуық әуе компанияларының жұмысын қадағалау күшейтіліп, алдын ала сатылған билет құнын қайтару мәселелері де қаралды. Ал қазақстандық әуе компанияларының Еурокомиссияның қара тізімінен шығару мәселесі алдағы уақытта өтетін жиын барысында тағы да талқыға салынбақ. Әзірге осы, сіздер хабар 24 арнасындағы заң жобасы бағдарламасын тамашаладыңыздар. Кездескенше, күн жақсы.